Бүгін Тараз қаласында тұңғыш президент күніне арналған көрме өтті. Елдің шежіресі насихатталған көрме жайлы келесі сюжетте. Қазақстанның тәуелсіздік алуының ұлттық егемендігі мен мемлекеттігінің қалыптасуы мен нығаюының 30 жылдығы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың есімімен тығыз байланысты. Оны осы көрмеден анық байқауға болады. Құжаттарын тапсырған болатын, осы құжаттардың нәтижесінде осы комиссияның шешімімен бүгін 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар болған 5 азаматымыз бүгін наградталған болатын. Көрмеден кейін концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Онда өнер ансамбльдері мен қалалық эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Іс-шара барысында Ержан Жылқыбаев Тараз қаласының қонақтары мен тұрғындарын тұңғыш президент күнімен құттықтап атқарылған жұмыстардың нәтижелерімен бөлісті. Биылдың өзінде біздің басқа облысты мемлекетті алғанда Тараз қаласында үлкен серпіліс болып жатыр. Осы 30 жылдың ішінде Таразда қаншама нысандар бой көтерді. Экономикамыз дамыды, қаншама кәсіпорындар салынды, жұмыс орындары ашылып жатыр. Биылдың өзінде бір-екі мысал келтірейін, осы қаламызда 37 көппәтерлі үй соғылып жатыр. 1000-нан астам отбасы пәтерлі болды. Тәуелсіз елдің ұландары байқауының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өтті. Жарысқа барлығы 29 адам қатысты, бірақ номинацияларға тек 5-еуі ғана ие болды. Сондай-ақ, жас журналист, құқық қорғау органдарының жас қызметкері, үздік еріктілер ұйымы және үздік әлеуметтік қызметкер номинациялары бойынша қатысушылар дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жібек Жұмаділақызы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.